Сапар барысында облыс әкімі Ермек Маржықпаев білім беру нысандарының жұмысымен танысты. Нөмірі бірінші орта мектепте болған өңір башысы білім ордасының қазіргі жағдайына көңілі толмады. Атап айтқанда басшылық тарапынан мекеменің күтіміне тиісті түрде көңіл бөлінбеген. Айта кетейік, аталмыш мектептің жөндеу жұмыстарына 50 миллион теңге бөлінбек. Сондай-ақ нөмірі екінші Есіл мектебі де күрделі жөндеуден өтпек. Бұдан соң облыс әкімі Ермек Боранбайұлы Свободная және Раздольная ауылдарын қосатын көпірдің жағдайын көріп қайтты. Бұл көпір қазір уақытта апатты жағдайда тұр. Бюджете немного денег у нас, вы понимаете, уже не резиновый. Бюджетімізде ақша айтарлықтай көп емес, бірақ соған қарамастан біз көпірге қатысты шешім қабылдап, оны қалпына келтіретін боламыз. Сол үшін де көпірдің қандай күйде екенін көруге келдік. Сондай-ақ аймақ басшысы Ермек Маржықпаев Свободная ауылындағы келесі нысан қазандықтың жұмыс барысын бағамдады. Өткен жылы оның жөндеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 40 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар аудандық бюджет есебінен ұзындығы 4,5 шақырым болатын жылу трассасына жөндеу жүргізіліп, 3 қазандық ауыстырылып, құрылыс және жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қорыта келгенде жауапты тұлғалардың жылу беру маусымына уақытылы дайындалмағандығының кесірінен қазандықты іске қосу шұғыл жағдайда жүргізілді. Решение приняли в ноябре-декабре, когда уже... Қараша желтоқсан айларында шешім қабылданды. Жылу беру маусымы басталған уақытта қазандықты іске қосқан болатынбыз. Алайда олай жасауға болмайды. Бұл соңғы рет болсын. Бізде зеренінде осындай күрделі мәселе болған. Бұл жерде де жағдай солай. Бұл жұмыстарды біз жоспарлы, жүйелі түрде жасауымыз керек. Бұдан әрі облыс әкімі Ермек Маржықпаев азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Кездесу барысында аудан тұрғындарының бірқатар мәселелері оң шешімін тапты. Сапар соңында өңір басшысы Есіл аудан әкімінің есеп беру кездесуіне қатысып, жиын соңында бірқатар тапсырмалар берді. Әрі қара мал басын тұқымдық түрлендіру арқылы қамтамасыз ету, кемінде 8 ферма құру, 400 бас әрі қара мал сатып алу, сондай-ақ қуаттылығы 50 бас болатын сүт тауар фермасын құру бойынша жұмыс жүргізу. Мұның барлығын жүзеге асыру үшін барлық жағдай жасалуда. Ол үшін бізде субсидиялау бар, және де біз осының бәрінің орындалуы үшін жұмыс істеп жатырмыз. Жалпы өткен жылы Есіл ауданында 2,6 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Сондай-ақ ағымдағы жылы инвестициялық 4 жоба жоспарланған. Олардың қатарында жем зауыты мен профлист өндірісі цехының құрылысы бар. Бұдан бөлек өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында Ковыльная, Жаныспай және Красивый ауылдарындағы су құбыры желілерін жөндеуге 13,9 миллион теңге бөлінді. Сұрған ауылында суды тазалауға арналған кешенді блок модульді сатып алып, орнатуға 15 миллион теңге бөлінді. Айжан Ақтаева, Нұрсұлтан Ибраев, Марат Ахметжанов, Алмас Садвақасов, Көкше ақпарат.